Петропавлда қыздар арасында волейболдан Қазақстан Республикасының жазғы чемпионаты өз мәресіне жетті. Байрақты бәсеке 5 күнге жалғасты. Онда еліміздің әр аймағынан келген спортшы қыздар бақ пен бапталастырып, мықтын анықтады. Толығырақ келесі бейне материалымызда. Қыздар арасында волейболдан Қазақстан Республикасының жазғы чемпионатын өткізу игі дәстүрге айналды. Өңіріміз байрақты бәсекені осымен 3-ші мәрте қабылдап отыр. Маусымның 30-ы бастау алған сайысқа еліміздің әр аймағынан 38 команда жиналған. Олар жас ерекшеліктері бойынша 3 топта өнер көрсетті. Қыздар өте жақсы ойнады, жақсы үлгі, жақсы ойын көрсетті деп айтуға болады. Біздің ана уровень волейболдың өте жақсы өсті. Команда саны үлкен возрастта 7 команда болды, орташы возрастта 12 команда, ең көп команда болған 19 команда болды. Еті балалардың, жас кішкентай балалардың арасында болды. 3-ші возрастта. Бұл додада өңіріміздің намысын негізінен Қуаныш волейбол клубының қыздары қорғады. Көрсеткіш жаман емес, үлкен топтағылар. Нақтырақ айтсақ, 1999-2000 жылғылар 6 ойын өткізіп, 5 қарсыласын қалпақпен ұрып алды. Нәтижесінде алтыннан алқа тағынды. Ақтөбеліктер күміс жүлдені еншілесе, үздік үштікті Жетісу командасы тұйықтады. Первая игра прошла с Павлодаром, мы выиграли 3-0. Алғашқы кездесу павлодарлықтарға қарсы өтті. Олар бізге тіс көрсете алмады. Оңайлықпен 3-0 қылып жеңдік. Ал Жетісу мен Ақтөбе командаларымен өткен ойындар ауыр болды. Талдықорғандықтарды ұтсақ, батыс қазақстандықтарға 1-3 есебімен есе жібердік. Дегенмен де біз алтыннан алқа тағындық. Оған қуаныштымын. Сондай-ақ 2001-2002 жылғылар арасында үздік үштікті Жетісу командасы тұйықтады. Күмішілдені теріскеліктер еншілесе, қостанайлық қыздар алтыннан алқа тағынды. Ал соңғы кіші топтағыларда 1-ші орынға Павлодар облысының Ақсу командасы қол жеткізді. Солтүстік қазақстандықтар болса күміс жүлдені қанжығаларына байлады. Ал қола медальді Павлодар облысының қыздары еншіледі. Барлық жеңімпаздар мен жүлдегерлер кубок, медаль және естелік сыйлықтармен марапатталды. Риат Шони, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.